Ассалаумағалейкум, мінеке келген осы бүгінгі кешке мына Өмекең менен Кеңесұлдың той деп келген азаматтар, ағайындар, барлық туыстар. Ал бұл Тауелібайдың, Өмекең Тауелібайдың сұлу жігіті еді. Мына Тауелібайда ешқандай қызını ұзатпай ақ қойды бұл кісі. Сыр сұлу келгеннен кейін өзін өзі ұстай алмай сол кісіге құлады. Сол кісі енді әрқашанда осы кісілер бақытты болсын, дендері сау болсын. Осы балдарының, немере шөберелерінің қызығын көріп жүре берсін бірге. Дендеріңіз сау болсын қашанда. Алланың берген жасын екеуміз бірге бөлісіп жүре беріңіздер. Сол бақытты болыңыздар. Енді бар ғой, мен бір сөйлейші. Осы кеңеске ішім тесіп барады. Бір қанша тілектер айтты да, иншалла бәріне қосыламыз. Мынау Сыр ел, жыр ел деген арқамыз қозатын бар, мынау құдаларымыз Сыр еліне келіп отыр екен. Мен өзі жігіт дәуір құдалар өткізгенмін. Енді келіндер жақтаңыз. Мынау Сыр елінде шомылып өскен Кеңесгүл апам табиғаты тамаша Қызылорданы тастап, Тау Елібай шөлейт жерге барып өсіп өркендеген нағыз махаббат. Үлгі алыңыздар, нағыз махаббат. Енді мен ақын емеспін, ақын жандымын. Мына үш шумақ өлең шығарып келіп едім, ішім тесіп барады, айтайын. Біздерге мынау Кеңесгүл апамыз төркіндеп басын алып құлап, біздің апамыз Кеңесгүл апалардың ішіндегі алқасы, Өмекең жезделердің ішіндегі марқасы, Өмекеңнің масайра мақтанып жүргені Кеңесгүл апамның арқасы. Я слушаю. Еліме өлең айтсам жағар едім, көпшілікті ән жырмен бағар едім. Әттең ай, президент болғанымда Кеңесгүл апама алтын медаль, Өмекең күміс медаль тағар едім. Кем болсын, кем болмасын, арқа басын, анталаса жақсылық анталасын. Бүгінгі той мереке тарқаған мен өмірлік қуаныштарым тарқамасын. Ақыдеке, келіңіз, сіздер айтасыздар. Енді мінекей, міне Бақыт деген ініңіздің кластасы Оралдан келіп отыр. Осы Сәкен ағамызға жаңа шапан жауып еді. Өзіңіз айтыңыз енді қалғанын. Өмір аға, сізден шапанды мен кидім, басыма мінекей, киіп алдым ғой иығыма. Енді бір жақсы көретін ағам бар еді осы жерде, міне сөз сөйлеп тұрған. Сол кісіге иығына шапан жауып, батасын алайын. Сіздің шапанды мен алдым, ағама батасын жауып. Бір қол соғайық мінекей. Алған берген ештеңе жоқ, бұл сыйластық, қадірлі ағайын. Бағана Сәкен ағам айтып жатқан ғой енді. Қыдырды ортаға шақырып берші, иығына шапан жабайын дейді да. Бір қол соқпай қалып батаңызды беріңіз. Екі шапанмен қайтты ғой бүгін тойда. Өсіңде өркенің, өсе берсін өркенің. Бүгінгіні әрқашан гүлдене берсін, көркейсін. Орал еліндегі өсіңдер, өркендеңдер, тілеуқорымыз тұншығып қалдым. Аллаху акбар. Рахмет. Ал сіздерден келіңіз. Қайнағаның құрдасына, алыстан жақыннан келіп жатқан ағайындар, туысқандар, міне біздің қайнаға менің абысыным мерейтой екен. Біздің қайнаға мерейтойларыңыз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын, немере шөберелеріңіздің арқасында шапып жүре беріңіз. Балдарыңыз жасап беріп жатыр, балдарыңызға да рахмет. Өзіміздің семьяның артына пиаратымызға тапсырамыз. Өмір ағамен Кеңесгүл жеңгеміздің 50 жылдық тойы құтты болсын деймін. Атам мен анамның сақытын ішіп, өсіп өніп, балдарын ұлы ұяға, қызын қияға қондырып, бауырымыз осындай 50 жыл жеңгемізбен бірге жасап, өмір сүріп жатыр. Балдары бақытты болсын, тойын той қылатын аға, азғантай сыйламасақ бақытты болсын. Алтын тойларың құтты болсын, Өмеке, қайын сіңілім. Әрқашан аман болыңыздар. Алланың берген Құдайдың арқасы, балдарыңыз осы сіздердің жолдарыңызды берсін. Тоқта да, кішкене сабырлық қылайықшы. Иә, міне, Кеңесгүл апам інісі айтсын, Әлімбет айтып жатыр. Иә, бір осы кісі айтсын, қалғанымыз қосыламыз. Құрметті тойға жиналған қауым, міне, Кеңесгүл апамның ұзақтан келген, міне, менің бауырларым Сыр елінен келген, қадамдарың қайырлы болсын. Кеңесгүл апамның бауырлары менің де бауырым. Ол кісілер ұзақта болған, мен мына 2 жылдан бері Кеңесгүл апамның тетелес інісімін, төркінімін, бауырыммын. Менің әкемнің отбасынан, әкемнің батасын алып, кеше ғана ұзатылған апам көзді ашып жұмғанша 50 жыл өтіп кетті. Міне, осы 50 жылдың ішінде ұлды ұяға, қызды қияға қойып, осы балдарын тәрбиелеп өсірген сіздерге рахмет. Сіздерге осындай құрмет қылып, жақын жуықты жинап той жатқан балдарыңызға рахмет. Апа, міне, алтын тойларыңыз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын, немере шөберенің қызығын көріп, осы алдымызда жайраңдап жүре беріңіздер. Ассалаумағалейкум, кеш жарық. Міне, бүгінгі жездем мен апамның алтын тойы құтты болсын деймін. Апа, жезде, сіздерге тілерім, дендеріңіз сау болсын, отбасыларыңыз аман болсын. Осы мына не деймін, барлық жақсылық тілеймін. Апа, Өмеке, деніңіз сау болсын. Сіздің Өмеке болып жүргеніңіз апамның арқасы шығар. Апама рахмет. Әне, апамның апа болып жатқаны Өмір ағама рахмет, осы балаларына рахмет, осы той жасап отырған. Тойларыңыз бола берсін. Құрметті қонақтар, бүгінгі жиналып отырған себебіміз мына ең жақсы көретін ағам Өмір ағам менен Кеңесгүл жеңшемнің 50 жылдық алтын тойы құтты болсын. Сіздің біздің ортамызда жүргеніңізге сондай қуанып, осы бүгінгі тойды асыға күтіп, риза болып, бүгін барлық жақын жуығымыз жиналып, қасымызда тұрғандай болып жатыр. Әрқашанда немере шөбереңізбен бірге жүре беріңіз. Өмір аға, сіздің жасыңыздың үстіне жас қосамын. Мына Кеңесгүлдің шалқып балқып жүргені менің ағамның арқасы. Жоқ, Кеңесгүл де жақсы, өте жақсылығы ғой енді, ағамды бірінші мақтап жатқаным. Бақытты болыңыздар, әрқашанда осындай тойларыңызда жақын жуықтарыңызбен жүре беріңіздер. Мына Қызылордадан келген құдаша құдағайларға да көп рахмет айтамын. Осындай тойда араласа берейік. Бақытты болыңыз. Енді болған шығар, енді ешкімнің өкпесі жоқ шығар. Енді нағып тұрсыздар, конверттеріңізді бермейсіздер ме? Енді беріңіздер деп қояйын. Ал қол соғайық, билеп барайық. Жібер, маэстро. Айтушы еді әжем ертегі. Болған соң үйдің тентегі, уайым болатын әрқашан немересінің ертеңі. Ауылдың айқай көшесін аралап, бақыт кешесін көрсең де, үлкен кішісін сәлемін алып өтесің. Ауылдың пай пай қыздарын көруші қайдай біз бәрін, шаштарын тарап өсірген, ұсынып ауыл тұз дәмін. Ауылдың ақсақалдары, мейірімге толы жандары, батасын берер ботам деп, орындалсын деп арманы. Ауылдың айқай көшесін аралап, бақыт кешесін көрсең де, үлкен кішісін сәлемін алып өтесің. Ауылдың пай пай қыздарын көруші қайдай біз бәрін. бай көшесі, аралап бақыт кешесің. Көзіңде үлкен кішісің, сәлемін алып өтсін. Ай, ауылдың бай бай қыздары, көруші ай ай біз бәрі, шаштарын тарап өсірген осыны. Hey, қошеметтейік, шапалақ соғайық. Ауыл біздің сәніміз. Лай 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 лай, лай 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 лай. Батаны кім береді? Жаманқұл көкеміз бата береді, жақсылап тұрып, қадірлі ағайын. Сосын билейсіздер. Бір сағат антракт болады. Билейсіздер, билейсіздер. Ойбо, кетелер ойнап жатсыздар, ойнайсыздар, ойнайсыздар, ойнайсыздар. Бірінші алайық, сосын ойнайсыздар. Билейсіздер. Рахмет, жайғасыңыздар. Рахмет. Ай, мінекей, осы кісілердің жасын берсін, осы кісілердің қуанышын берсін деген ниет. Рахмет. Отырыңыздар, отырып алыңыз, отырайық. Ал Жаманқұл ағамыз қайда? Жаманқұл ағамыз қайда? Айналайын, мына не құтты болсын. 80 жас. Алтын той құтты болсын, қазақтың халқына, айналайын. Иә. Бақыт, шалымның жорасы, 100 қызға бірге жүргенмін, шатаспаған, айналайын. Иә. Мына бақыт, талант, мына әке шешемнің, иә, беріп жатқан қызметіне, бақ пен талантқа көп көп рахмет, айналайын. Иә. Қазақстан қызылдар, сіңілдерім, бауырларым, мына Қызылордадан Қармақшыға сәлем, айналайын, мына сіңілдерім, мінекей. Иә, Қармақшының қызымын, иә. Ол адамға сөз бермейді. Құтты болсын, мына батаның қызығын көрсін. Ай, рахмет, апа, рахмет. Кетенің қызы екен, Қармақшыға дұғай дұғай сәлем деп жатыр, қол соғып қояйық. Жаманқұл ағамызды алып келіңіз, дастарханның басына бата аламыз. Батаны дастарханның басына аламыз, ағасы. Аха. Ал, Жиренше ақшы алдасқан қылышқа бас имесек те, аталы сөзге, баталы сөзге бас иетін қазақпыз, ағайын. Алақан жайып білек көтерейік, әмин. Келіңіз. Батам, батам батпасын, батам жерде жатпасын деп, илахи әумен деп алақан жайып білек көтерейік. Ұстап тұрады. Аумин деп қолың жай, жарылқасын бір Құдай. Жаратушы жасаған жанұяңа жар болсын, қадірменді халқыңа қара басың қан болсын. Қасиетті қазаның сүбілдеген дәм болсын, ақ дастархан үстінде төбе төбе нан болсын. Ұрпағың көбейіп, үйің тола жан болсын, сол жандарға жетерлік бақ пен дәулет мол болсын. Жайлауыңды жасантар, өріс тола мал болсын, қызғалдақтай қыздарың үйге көрігер болсын. Елдің жүгін ұлдарың көтерердей нар болсын, кемел ойлы келінің ерге лайық жар болсын. Абыройың асқақтап, асқар Алатау болсын, заман бейбіт, ел тыныш, мәңгі арайлы таң болсын. Әумин, Аллаху акбар. Әмин. Ал енді мынау ортаға баршаңыз биге шақырамыз, содан кейін дорба шоу болады. Біз үшін суалтып жанарын, біз үшін маңдайға салдай қыз, 9 ай көтерген ананың бір сөзін көтере алмаймыз. Мәз болып 5 күнгі тірлікке көңіліне қаяу мұң салдық па? Әкенің қадірін білдік пе? Ананы аялай алдық па? Жанарын жасқа толтырып жыламасын, көрмесін ұл мен қызының мұң наласын. Ардақтап ата анаңның біл бағасын. Олардың бақыты сен ғанасың. Жаны кең жананың жаныңда, аяла, құрметте. Біз үшін көз ілмей таңдарда тәңірден сұрады мол бақыт. Өмірін арнаған жандарға қимаймыз арнауға сәл уақыт. Осынау 5 күнгі жалғанда олардай аяулы жан бар ма? Өкініп қалмайық мәңгіге, орыны ойсырап қалғанда. Жанарын жасқа толтырып жыламасын, көрмесін ұл мен қызының.